Бүгін отырғанымызды саңыздар, Тақия мен Мафия Әзбоспақ театры, Асаба Мамыр Еспергеновпен қарсаңыздар. Қошемет ағайын, шапалақ! Әшейінге фигурама қызқана бәлеге қойыңышты кішігіткен айғырып самай күйеуім ұрып қуып шықты албасты қалайсыз мен ағай ұялған тек тұрмастан ортаға шығып билей салдым қолың сыңғыр атауыңдыш ішіп алса ол қатыңыздықпен қарындар ұруға көзімнен отым жақ еткізді албасты таныдыңыздар ма Шымкенттегі Шуашбайдыңыз Гүлдария Құйымшағырамын ғой өткенде алдарыңызға төбе тигенім жауап ойлап шыққан ел тұрсынып қарым жермеймін Әзербайжан қатындақсы құрысты өткен бай онай байды балшықтарынан жасап алам ессіз қағым су оталмас келсе мен бұқанды қалғанның бәрі таяқ жеймін маған айтады көрме Гүлзира Падыршаның тойына бармайсың дейді жұмбақ жасам емтихан тест тапсырасың дейді жұмбақты табасың тойға барасың таппасаң сабайын дейді күніне 10 жұмбақты жасады таппасаң 10 рет сабайды жұмбаған түрін көрсең мені ұрған алған қуып кеткен бірдеңе алақанық шима жұмбақ жасатта жауап алмайды деп сабағаннан жаның шаралу аз беден бұл осы күн қайта аш кезімде келіп тұрмын бұл бүйтеді жұмбаған түрі Ташкенттің тері заводымен Шымкенттің қорғасын завод қосылса қандай завод болады дейді білмеймін демен көзіммен отым жағып еткізді албас соны білмейсің ба тері завод қорғасын завод ләңгі заводы болады деп қояды отырғанмын біздің ауылдың атынан өмір байынан таяқ жемеген қалайсың деген айтпайсыңдар ма тойға барамыз жеңдерден өткеннен ау сүндет тойға апармай тастап кеткен бәрін бастап жүрген жын сары қатын сен ше әшейінде біздің үйге ескі калашын киіп келіп жаңа калаш киіп кететін қатындар ғой мына абысын отырсын мынау тойға бір пакет болып барып 2 пакет болып келеді ететке сорпабекке қалған пакет келеді маған менің көршім қалайсың не әшейінде соседімде той жасаса 3 күн тамақ істемейді бала шағасымен сол үйде жүріп бірінші абысын қалайсың не сен жақсы барлық жер жақсы бірақ анау етке шоколад қосып жегеніңді қойдың ба обеденде таңғаламын да үйіне барсаң қамыра қортқа варенье қосып ұрып отырады жынды қыз қыздар бір қара бір сары белайын болып отырасыңдар күйеуімді айтамын да бағанағы жұмбағын көрсең қай айда 28-і бар дейді айтыңдаршы қатындар қай айда бар 28-і февраль мен де сөйтіп аяқ жегем сөйтсем барлық айда бар екен ғой 28 аяқтан білейін қай айда бар деп қойды ол маған кешегі жұмбаған ау сиыр не үшін жатады дейді шаршаған соң жатады дедім шаршаған кезінде екі тезек істетіп қойды сөйтсем сиыр отыра алмаған соң жатады екен ғой аяқтан білейін жауаптарым бәрі сондай ғой екі аяғы бар жүрмейді екі қанаты бар ұшпайды екі көзі бар көрмейді не ол дейді шайтан деген сенен басқа шайтан көріп тұрған жоқпын деп сауады сөйтсем екі аяғы бар жүрмейді екі қанаты бар ұшпайды екі көзі бар көрмейді өліп қалған тауық екен ғой естіғам тауықта неғып мәме жоқ дейді ол қайнақау жұмбақ па мынау тауықта неғып мәме жоқ сөйтсем қоразда қол жоқ шындығында ініміз сөйтіп жабырып тастады ғой айтып тұрмын болмайтын нәрсені жұмбаққа барады бір көз бір мүйіз бір құлақ не дейді білмеймін дедім өлдім сөйтсем бір көз бір мүйіз бір құлақ ана дуалдың бұрышынан қарап тұрған сиыр екен ғой сиырды саууға болады дейді аяқ мана кішкентай тышқанды саууға болмайды дейді білмеймін деп таяқ жедім сөйтсем тышқанның астына шелек сыймайды екен ғой аяқтан білейін қандай тараз дейді ғой өмірде жемейтін алдамайтын таразы базардағы магазин алтындағы барлық тараздайтын таяқ жедім сөйтсем роддомдағы бала тартатын тараз неғылады жегенде үстінен пайда көрмейді ғой дейді шынымен адал тараз біреу ал екен ғой кайт баланың үстінен жомба айтсаңыз қатындар жылдап осындар ғой мынандай кішкентай балдардың жұмбағын жазып келген
Böylesi Qazep үйден 20 келіп, 100 кетеді. Не ол дейді? Скоростта жылдамдық. 20 келеді, 100 қайттан зуат алады. Велосипед, машина, самолет, барлық транспорттайтын таяқ жеді. Сөйтсен 20 келіп, 100 келеді. Кішкентай бала мұны жайақ біледігінді, деп тартқанда зуат алады, соны айтады ғой. Әкеп берген подарок санау, дезидрант дейді. Мойныма шашы көріп қала залдарын. Дихлопоз зат берген. Китайский тараған өлтіреді. Шашылы химияға береміз дейді. Міне химиясы. Физика тұра болып кеткен. Дәу сырға келіп қазір жастары кәтчос. Не аламын дәу сырған десін, автобус настап тұрасында қойады албасты. Талат қайнаға қалайсыз? Жақсы көреді қайнағам бұл күніге көшеде өдемі сәлем саған. Қайнағам сол жағымды кеп берді сәлем. Қайнаға оң жағымда сәлем. Қайнаға ақ жағымда сәлем сала берем мұмен. Парызын оқырымсам болды ғой. Жеңіс қалайсың не? Жанарым жақпай жүр дейм чодар. Маңдайында бір тал шаш қалмапты ғой. Өңкей шаш жоқтар бір столға жиналып алсыздар ғой. Шаш шығарудай дейін ба? Әсеріп жағасында миопты балда. Шығын-шырқи тол қонған кезде күшейін десең ұшып келеді да аяқтары қап келеді ғой. Керемет бір жерсіп алады. Арам десе Жеңіс біздің үйдің қасына келгенде бұзылады мәшінесі. Екі-үш күн біздің үйде жүреді. Мәшінесін ремонттайын деп келді, мені ремонттап келеді қолбас, қарамайсың бұл байыма. Сен білемісің Жанаре, мен Жеңіске башам боласың. Баспасына байға демесіз қалым. Қоймда тойларыңызда кеш басталған екен, мен күйеуімді ұйықтатып қайтып келерім. Қазір менің қайын сіңілерім. Үркер тобы. Асылай тобы керемет би алаңына және ән алаңына ол қыздарымыз дайын отыр. Мек музыкамна. Рахмет ағайын.
Hayır, главный. Ауылға күріп келді деп ортасында талай сайлаған сарсамау аққұман кең дастархан жайнаған ағаларым дал аман бол келдім медибай шыршыда жеңгелерім деп бар еді бодадай көздер ау жайнаған ауылымда әнелер бар еді күндер абырмай келеді ақшам құсау айғайлады үйінші салған ау елінде
Kırkeren bir ansamblı, hürmetli azamатча hanımlar, kүйеулеріңізді түгелдеп қойсаңыздар, тойымыз орындарға жалғастырамыз. Баяғыда бір келіншегімен ұрыспады дейді. Келіншегі теңгелік кісі болса керек, күйеуін бір кроваттың астына кіргізді. Шық демесіз қағыр. Шыға алмас десе кроваттың астына күйеуі бұл үйде бимен шығарма шықпайын ба өзім білемін деп жатыр. Биде кроваттың астынан суырып алып, ессіз қағыр, саған дегенше шайтанға деген мартығат десе, ол мүмкін емес. Ағайындылар бір-бірімен үйленбейді деп айтады. Тағы әйелін айтпады, мен сен алғаныма қонамын, маған жұмақтың есігі ашық деп. Не болды десе, өйткені сен тозақты қосақтақ көрсетіп қойды деген. Неге әйелдер еркектерден көп жасайды деп. Тағы не болды десе, өйткені әйелдердің миларының жейтін қатындары жоқ деген. Негізінде әйел азаматшасы ашуланғанда күйеу 5-10 минут далаға шығып қайтып берсе, әйелдің ашуы басылады. Өмір тәттілігін одан ары қарай жалғастыра керек. Сол сияқты мырзалар, ханымдар ашуланғанда 5-10 минут далаға шығып қайтып көріңіздерші, чөтке болады. Мен де осыдан 15 жыл бұрын үйленгеннің ертесіне келіншегім ашуланғанда далаға шығып кетіп қалғам. Содан әлі далада жүрмін. Әйелді жеңгенін соғыспай өлгенін. Негізінде еркек үйдің егесі, әйел мақтаптары шегесі. Еркек үйдің пірі, әйел оның күлі. Еркек үйдің қолбы, әйел оның кілті. Еркек үйдің телевизоры, әйел оның пульті. Любой каналға қойсады. Бір көкеміз алтын балық істемаған ғой. Сөйтсе алтын балық қайтпады. Алтын балығы менің бір-ақ тілегім бар. Ана үйдегі әйелім, үйдің тілінен шаршадым, қартайдым, қаждым, надоело деп. Ол қалай тұрып бар әйел шаршайды? Мен бір айға әйелғыш, бір айға көрейді. Жаңа көкемізді бір айға әйелге айналды жойым. Әйел болып келеді үйіне. Білесің бе әйелдің түрме күнге қайтадан телевизор тұрам. Кір жуу, тамақ істеу, нан жабу, сиыр сауы, әбден шаршап бір айдан кейін алтын балыққа барды. Азы еңбектен дейді. Алтын балығы өлетін болдым. Әйелдің темегін еркек істей алмайды екен. Мені қайтадан еркек қыл деді. Сөйтсе алтын балық, көке, поздно уже, поздно, екқабатсыз деген. Сол жақтан бірінтайында еліміздің көкбайрағы аспанға желбіртер. 100 теңгеміз, 100 доллар болатын күн тусын, сол күнді алып келетін қазағында мықта тараздағы тусын де отырып. Құрметті ағайындар, бірі қыз берсе, бірі қыз алып отқан. Түгел ортаға құлақ-құлағилар, құлақ жекжеттарды ортаға бірге шағырған жөн көрді. Құлақ-құлағиларымыз, Қайырден тұра бастаған, Қошқарбай, Алтынкүл, Серік, Гүлжан, Радик, Бақыт, Айнұр, Нұрлан, Аманкүл, жұрттағыз өттігіл, Ғалымжан, Ханбибі, Өткір, Мақтуба, Енші Залиба, Жабырыз, Самия, Лола Құлаша, Фахридин Лола, Қанат Айнұр, Жамбыс Айжан, Қуаншалы, Назгүл, Ғаби Гүлнұр, Алтынбек Гүлнар, Гүлияпке, Байболат, Мәдина Қандар бастаған. Және құлақ-құлағилар Гүлжамал Құлағи бастаған, Асқар Закира Құлаша, Байкен, Жанай Мермір, Абай Ақбөбі, Мансура Сейіт Гүлмира, Әбіш Гүлзира, Талғат Шолбан,